Сәлеметсіздер ме оқушылар? Отырыңдар. Бүгін сыныпта кім кезекші? Кезекші түгеліңіз ба? Иә. Жақсы, отырыңдар. Көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Тамаша. Сендерді 90-ның басталуымен және осы сабаққа жақсы көңіл күймен белсенді қатысуларыңды сұраймын. Мына карточкаларды алып, екі топқа бөлініп алайық менің алдымда. Алып, екі топқа бөлініп отырамыз. Суретке қараймыз. Жақсы, карточкалардағы суреттер арқылы екі топқа бөлініп, енді осы суреттерге қарап, топқа ат қоямыз және топ басшысын сайлап алайық. Жақсы, сендерге кім топ басшысы? Ақкөл. Топтың аты? Жақсы. Сендерде кім топ басшысы? Кәусар. Топтың аты? Жақсы. Осы карточкадағы суреттерге қарап, бүгінгі сабағымыз неге байланысты деп ойлайсыңдар? Пайдалы және зиянды тағамдар. Жақсы, дұрыс айтасыңдар. Бүгінгі сабағымыз дұрыс тамақтану негіздері. Бізде оқу мақсаты дұрыс және тиімді тамақтанудың ережелерін сипаттау және зерделеу, дұрыс және тиімді тамақтанудың мәзірін құрастыру. Сабақ мақсаты дұрыс және тиімді тамақтанудың ережелерін сипаттайды, дұрыс және тиімді тамақтанудың мәзірін құрастырады. Дұрыс тамақтану біздің денсаулығымызға өте пайдасы зор. Дұрыс тамақтану әр баланың дұрыс тамақтанғаны оның көңіл күйіне де, денсаулығына да күшті болып өсуге көп ықпалын тигізеді. Күнделікті пайдаланып жатқан тағамымыз біздің не істейді? Шыққан энергиямызды толықтырып тұрады. Және біздің жан тәнімізге, сұлулығымызға бәріне пайдасын тигізеді. Енді мына тағамдар құрамына қарай пайдалы және зиянды болып бөлінеді. Дұрыс тамақтану туралы толық ақпарат алу үшін тақтаға қараймыз және мына QR кодты ұялы телефондардың арқылы сканерлеп, астына жасырынған видеоны көріп, толық ақпарат аламыз. Келіп, топ басшысы, ұялы телефонмен сендерге топ басшысы келіп сканерлейміз. Астына жасырынған видеоны мұқият қарап тыңдайық. Бірге топ болып тыңдайық. Болса, үлкен адамдарға да соншалықты қажет. Сүт құрамындағы ақуыз тырнақ, шаш өсімін жақсартып, сүйектердің қатайып. Бірінші ереже өлшемділік ережесі, яғни астың мөлшері. Адам күніне 4 Видеоны көріп болдық па? Иә. Видео түсінікті болды ма? Иә. Видео не туралы екен? Дұрыс тамақтану туралы. Иә. Сендер Адам ағзасына пайдалы тағамдар. жақсы. Онда видеодан алған ақпараттарды постер жасап. Постер жасау барысында дескрипцияға көңіл аударамыз. Алдарда керекті құралдарды топпен жұмыс жасаймыз. Топпен жұмыс жасаймыз. Постерларың дайын ба? Дайын болса белгі беріңдер. Жақсы. Екінші топ постерларың дайын болса кім жауап береді? Мен және аяулым. Шыға ғой. Постер бірінші топ
мұқият тыңдаймыз, қазір баға береміз бұл соң. Топқа баға береміз. Үзім поштердің аты адам ағзасына пайдалы тағамдар тізімі. Біз асқабақтан бастаймыз. Асқабақ теріні жақсартып, оны әрлендіруге көмек береді. Дұрыс. Келесі сүт. Сүттің адам ағзасына деген пайдасы өте көп. Сүттің құрамындағы ақуыз тырнақ шаш өсімін жақсартып, сүйекті қатайтады. Айғақ ой өрісін бұлшық етті қатайтып, ой өрісін жақсартады. Ода сүтте кездесетін дәрумендер де бар. Көкөністер көз көрін жақсартып, теріні нығайтып, және де каретті тежей алады деген ұғым бар. Тау етінің ас қорыту және қан айналымына пайдасы зор. Ол тіпті бұлшық еттің жұмысын жақсартуға көмектеседі. Балық құрамында барлық ағзаға керек элементтер бар. Олар координацияны жақсартып, адамға көңіл-күй сыйлайды. Болма? Иә. Жақсы, орнымызға отырамыз. Бірінші топқа қалаймыз. Жақсы. Енді бірінші топтан. Топ басшысы кім жауап береді? Мен және Ақбек. Шығамыз. Осымен екінші топ мұқият тыңдаймыз, бағалаймыз. Біздің курсымыздың тақырыбы дұрыс тамақтану ережесі. Астың негізгі қабылдау мөлшері 2 және 12 аралығында болу керек. Себебі сол уақыттар аралығында бауыр өте жақсы жұмыс жасайды. Тамақтану кезінде тамақтың температурасына да жіті көңіл бөлу керек. Себебі тамақтың суық немесе жылы болуы адам организміне кері әсерін тигізуі мүмкін. Тамақтанудың алдында жарты сағат және 20 минут аралығында лимон қосып жылы су ішіп тұрған дұрыс. Тамақ ішу кезінде тамақтың мөлшеріне де жіті көңіл бөлу керек. Себебі артық салмақ та адамның денсаулығына кері әсерін тигізуі мүмкін. Жақсы, болма? Иә. Топқа баға береміз. Жақсы, орнымызға отырамыз. Ал жұмыс жасап шаршаған болсақ, сергіп алайық. Мұнда шеңбер жасап тұра қалайық. Шеңбер біріміздің артымызға біріміз қарап, шеңбер жасап тұра қалайық. Бұл бізде пицца жасау әдісі. Жақсылап сергіп алайық. Пицца жасау. Біріміздің арқамызға біріміз пицца жасап сергіп аламыз. 2 дана жұмыртқаны жарып, табаққа салып, араластырамыз. Оған 4 ас қасық қаймақ қосамыз. Иә, араластырамыз. 3 ас қасық майонез қосамыз. Араластырамыз. 9 ас қасық ұн қосамыз. Нанымызды илейміз. Нанымызды жайып алайық. Оның бетіне 4 ас қасық не жағамыз? Кетчуп жағамыз. Кетчуптың үстіне шұжығымызды турап алайық. Шұжығымызды турап, кетчуптың бетіне төсейміз. Оның бетіне қызанақ турап алайық. Қызанағымызды жақсылап саламыз. Ірімшігімізді үккіштен өткіземіз. Ірімшікті үккіштен өткізіп, қамырдың бетіне себеміз, пиццаның бетіне. Және татымына қарай тұз себеміз, бұрыш себеміз. Енді пиццамызды аламыз, алып толқынды пешімізге саламыз. Пиццамыз қанша минутта дайын болады? 20. Қолымызды қағып, пиццамыз дайын болғанша орнымызға отырайық. Қалай, ұнады ма сергіту? Иә. Сергітіп қалдық па? Иә. Көңіл күйдері қалай? Жақсы. Жақсы, онда келесі тапсырмаға көңіл аударайық. Келесі тапсырма бізде бау әдісі. Сендерге мынандай
сәйкестендіру парағын дайындап әкелдік және бау. Осы бау арқылы бір-біріне сәйкестендіріп, дескрипторға көңіл аударып, тапсырманы орындаймыз. Топпен жұмыс. Сәйкестендіреміз, бау арқылы сәйкестендіреміз, бауды өткізу арқылы. Бауыр, алма бауырға пайдалы. Алма бауырға пайдалы. Бізде брокколи пайдалы. Ет, балдыр көк, ол, банан жұмыртқа, бауыр, ет, шекке кетпей ма? Шекке сүт кетеді. Сәбіз бен қара жүзек көзге, балдыр көк, жүрекке ма? Жаман миға пайдалы. Біз бұл тағамдарды адам ағзасына қай мүшелеріне пайдалы екенін адам ағзаларына пайдалы. Мысалы, бауырға пайдалы. Жүрек. Тапсырма дайын болса белгі берейік. Бірінші топ өз жұмыстарымен таныстырыңдар. Тақтаға шығып. Біз бұл пайдалы тағамдардың адам ағзаларына пайдасы арқылы түрлі түсті баулармен сәйкестендірдік. Құраннан адам ағзаларының арасында жүрекке пайдалы. Асқабақ, алма, нәлін адам ағзаларына бауырға пайдалы. Қара жидек, балық еті жүрекке пайдалы. Күрек жаңғағы миға пайдалы. Брокколи, ол өкпеге пайдалы. Я, дұрыс. Бірінші топ баға берейік. Жақсы орнымызға отырамыз. Ал бірінші топ өз жұмыстарымен дайын болсаңдар таныстырыңдар. Тақтаға шығın. Біз бұл тапсырманы бау әдісі арқылы жасадық. Бұл жерде пайдалы тағамдарды өз қызметтеріне қарай сәйкестендірдік. Сәбіз бен қара жидек ол көзге пайдалы. Көкшіл бүйрекке пайдалы. Сүт, апельсин сүйекке пайдалы. Балық шашқа пайдалы. Банан, жұмыртқа, балық еті бұлшықетке пайдалы. Я, жақсы орнымызға отырамыз. Баға берейік. Жақсы. Бүгінгі алған ақпараттарымызды сабақтан рефлексия арқылы бөлісеміз. Рефлексия чемодан, еттаққыш, қоқыс жәшігін алдым. Чемоданға тақырып бойынша бүгінгі алған керекті ақпараттарды чемоданға саламыз. Және әлі талқылауымыз керек дегенімізді еттаққышқа саламыз. Және осы бүгінгі алған сабақтан әсерлерімізді неден арылуымыз керек, қандай жаман әдеттерімізден арылу керектігімізді қоқыс жәшігіне саламыз. Яма, мына стикерлерге өздеріңнің ойларыңды жазып, бүгін алған сабақтан әсерлерімді жазып, осы 3 құтыға саламыз. Ал жазып болсаңдар, кім бөліседі? Айта қоймашын. Мен астана туралы қызықты толығырақ ақпарат беруім керек. Сондықтан мен тартышқа Жақсы. Тағы да Талшын. мен бүгін сіздерге балықтарды тағы басқа тағамдарды өте пайдалы екенін білдім. Жақсы, сен қайсына саласың? Сондықтан мен чемоданға. Жақсы. Тағы кім? Кәусар. Мен бүгін осы сабақта көптеген әсерді оқыдым.
Жақсы. Жақсы. Бүгінгі сабақта өте белсенді болдыңдар, жақсы жұмыс жасадыңдар. Енді бір-бірімізді бағалап қояйықшы. Жақсы, тамаша. Енді үйге тапсырма. Ақпарат көздерін пайдалана отырып, дәрумендерге бай азық түлік, немесе дәрумендердің тамақтанудағы рөлі тақырыбына компьютерлік көрсетілім дайындап келеміз. Үй тапсырмасы түсінікті ме? Иә. Ендеше сау болыңдар. Сау.